Құрметті білім алушылар, біз сіздермен логистикалық процестерді имитациялық модельдеу курсы бойынша лекцияларымызды жалғастырамыз. Бүгінгі лекциямыздың тақырыбы AnyLogic ортасында модельдеу негіздері. Біз өткен сабақта жалпы имитациялық модельдеуде қолданылатын бағдарламалық пакеттермен, олардың сипаттарымен, оларға қойылатын талаптармен, түрлерімен таныстық. Біз енді осы имитациялық модельдеуде жиі қолданылатын заманауи ortalardan biri AnyLogic bağdarlamasımen tanısatın bolamız. Sabah barısında osu ortanın kizmeti jäne mümkünlükleri, jüyenin koldaratın kuraldarı jäne jalpı interfeysimen tanısatın bolamız. AnyLogic ortasının kizmeti jäne mümkünlükleri. AnyLogic paketi bol, imitasyalıq modelderdi äzirleuge jäne zerttewge arnalgan zamanavi kural bolup tabıladı. Ol, yani osu paketti äzirleuşi XJ Technologies компаниясы бұл Ресей Федерациясының Санкт-Петербург қаласында жасалған бұл ақпараттық технологиялар, параллельді өзара әрекеттесу процестері теориясы және гибридті жүйелер теориясы саласындағы жаңа идеялар негізінде жасалған өнім. Осы идеялардың арқасында күрделі модельдеу модельдерін құру өте жеңілдетілген. Модельдеудің әртүрлі стильдерін зерттеуде бір құралды қолдану мүмкіндігі бар. AnyLogic бағдарламалық құралы объектіге бағытталған тұжырымдамаға негізделген. Тағы бір негізге оның тұжырымдамасы модельді өзара әрекеттесетін, параллель жұмыс істейтін әрекеттер жиынтығы ретінде ұсыну. AnyLogic-тегі белсенді объект бұл қоршаған ортамен өзара әрекеттесін өзіндік қызметі бар объект. Ол басқа белсенді объекттерден объекттердің кез келген санын қамтуы мүмкін. Графикалық енді осы AnyLogic программасы графикалық немесе қызметі және мүмкіндіктерін қарастыратын болсақ, графикалық модельдеу ортасы модельді жобалау, әзірлеу, құжаттау, компьютерлі эксперименттерді орындау, кейбір критерийлерге қатысты параметрлерді оңтайландыруды қолдайды. Модельді әзірлеу кезінде бұл осы AnyLogic ортасы визуалды графика элементтерін қолдануға мүмкіндік береді. Бұл күй диаграммалары, сигналдар, оқиғалар, порттар және тағы да басқа. Синхронды және асинхронды оқиғаларды жоспарлау белсенді нысандардың кітапханаларын қолдануға мүмкіндік береді. Енді осы ортада модель жасау кезінде модельдеудің бірнеше классикалық салаларындағы тұжырымдамалар мен құралдарды қолдануға болады. Бұл динамикалық жүйелер, дискретті оқиғаларды модельдеу, жүйелік динамика, агенттік модельдеу. Сонымен бірге осы орта әртүрлі сипаттағы күрделі процестердің өзара әрекеттесуін толық бейнесін бере алады және ол үшін бірнеше тәсілдерді біріктіріп орындайтын болады. Негізгі концепциялар, яғни осы AnyLogic имитациялық модельді құру барысында түрлі ресурстарды кеңінен қолданады. Модельді әзірлеу AnyLogic графикалық редакторында жұмысты жеңілдететін көптеген қолдау құралдарын қолдана отырып жүзеге асырылады. Содан кейін құрылған модель AnyLogic компиляторымен тексеріледі және іске қосылады. Яғни процестің физикалық бейнесі жасалғаннан кейін оған оны басқаратын арнайы код немесе логикасы жасалады. Логикасы жасалып, ол компилятормен тексеріледі және іске қосылады. Модельді орындау барысында пайдаланушы оның жүруін бақылай алады. Модель параметрлерін программаның орындалу барысында өзгерте алады. Азайтып, кеңейтіп, оның мәндерін өзгертіп, модельдеу нәтижелерін әртүрлі формада шығарады және модельмен әртүрлі компьютерлік эксперименттер жасай алады. Арнайы есептеулерді жүзеге асыру және объектілердің логикасын сипаттау үшін AnyLogic қуатты Java бағдарламалау тілін қолдануға мүмкіндік береді. Яғни процестің физикалық бейнесі жасалғаннан кейін оның логикасын ұйымдастыруда Java тілі арқылы бағдарлама жазылады. Жүйенің қолданатын құралдары. AnyLogic бағдарламасы белсенді объектілер, белсенді объектілердің кластары мен даналарын қолданады. AnyLogic моделінің негізгі құрылыс блоктары кез келген нақты әлем нысандарын модельдеуге мүмкіндік беретін белсенді нысандар болып табылады. Бағдарламалаудағы класс күрделі жүйені құруға мүмкіндік беретін қуатты құрал болып табылады. Класстың жеке даналары құрылатын
үлгіні анықтайды. Бұл даналарды басқа белсенді объектілердің объектілері ретінде қарастыруға немесе анықтауға болады. Және бұл объектер иерархиясы сақталады. Модельді визуалды түрде құру. Біз айттық, AnyLogic программасы арқылы имитациялық модельдеу жасау үшін алдымен оның физикалық бейнесі жасалады. Және физикалық бейне визуалды түрде құрылады. Осы модельді құру кезінде визуалды элементтер қолданылады. Диаграмманың күйлері, немесе олар ауысуларды енгізу, айнымалылардың пиктограммаларды енгізу және тағы да басқа. Параметрлердің сандық мәндері, айнымалылардың арақатынасының аналитикалық жазбалары, және оқиғаларды басалу жағдайларының аналитикалық жазбаларын орнату. Осы программаның негізгі технологиясы визуалды бағдарламалау графикалық объектілер мен пиктограммалар арқылы белсенді объектілердің құрылымы мен мінез құлқының иерархияларын құру. Үшінші құрал бұл кірістірілген жауа тілі. Біз айттық, AnyLogic-та имитациялық модельдің логикасын құруда жауа тілі қолданылады. Және қазіргі уақытта осы жауа тілі бұл заманауи нысанға бағытталған объекті бағдарлы тілдердің бірі. Графикалық редактордың көмегімен модельді жобалау кезінде пайдаланушы анықтаған барлық нысандар Java тілінің дизайнында құрастырылады. Содан кейін барлық жиналған бағдарлама Java тілінде орындалатын кодқа ауыстырылады. Бағдарламалау минималды болғанымен модель жасаушы бұл тіл туралы біраз түсінікке ие болуы қажет. Мысалы, синтаксистік тұрғыдан дұрыс конструкцияларды білу. Яғни қолданушы осы модельді құрушы, әзірлеуші Java тілінің негіздерімен таныс болуы қажет. Келесі құрал бұл объектілердің мінез құлқын сипаттау құралдары. Бұл объекті бағдарлы біздің AnyLogic программамыз объекті бағдарлы компоненттерін жұмыс дегендіктен ол жерде айнымалылар, оқиғалар, күй диаграммалары қолданылады және олардың мінез құлқын сипаттау үшін арнайы бағдарламалық кодтар жазылады. Оқиғалар белгілі бір уақыт аралығында болуы мүмкін және берілген әрекетті орындай алады. Күй диаграммалары өз кезегінде оқиғалардың немесе жағдайлардың әсерінен объектінің мінез құлқын уақыт бойынша визуалды түрде бейнелеуге мүмкіндік береді диаграммалар. Олар күйлердің графикалық кескінінен және олардың арасындағы ауысулардан тұрады. Енді бұл модель нысандарының мінез құлықтары кез келген күрделі логика түрінде дифференциалдық теңдеу, немесе алгебралық теңдеу, немесе айнымалылар, таймерлер және басқа да осындай мүмкіндіктерді қолданады. Алгебралық және дифференциалдық теңдеулер аналитикалық түрде жазылады. Модельдік және нақты уақыт. Енді осы бұл имитациялық модельді тездету, немесе оны белгілі бір уақыт ішінде жылдамдықты асыру үшін модельдік және нақты уақыт ұғымдары қолданылады. Модель уақыт дегеніміз шартты логикалық уақыт. Оның бірліктерінде модельдің барлық объектілердің мінез құлқы анықталады. Модельдік уақыт бірлігін модель жасаушы кез келген уақыт сегменті ретінде түсіндіре алады. Секунд болсын, минут болсын, сағат немесе жыл. Уақытқа тәуелді барлық процестердің бірлікте көрсетілуі ғана маңызды. Яғни барлық процестер секунд болатын болса секунд, минут болатын болса бірлікте болуы қажет. AnyLogic екі модельді орындау режимін қолданады. Виртуалды уақыт және нақты уақыт. Бұл виртуалды уақыт режимінде процессор физикалық уақытпен байланысыз максималды жылдамдықпен жұмыс істейді. Біз яғни өзіміз уақытты басқаруға мүмкіндік аламыз. Нақты уақыт режимінде пайдаланушы модель уақытының физикалық уақытпен байланысын орнатады, яғни модельді түсіндіру кезінде процестер жылдамдығын шектеу қояды. Яғни енді келесі бұл құрал бұл модельде анимацияларды қолдану. Анимациялар яғни уақыт өтуімен осы процестің жүруін визуалды түрде бейнелеу. Динамикалық яғни динамикалық анимациялардың осы алатын орны сөзсіз, ол күрделі жүйенің әрекетін көруге мүмкіндік береді. Сонымен бірге осы графикалық элементтер
animацияларда динамикалык болуп табылат, себеби олардын түсүн, көрүнүүүн, таңы да башка параметрлерин убакыт өтүү менен өзгөртүүгө мүмкүндүк алабыз. Сондуктан осы анимацияга кошулган графикалык элементтер кез келгени динамикалык болуп саналат. Жана эни логикада осы анимациялардын эки түрү, эки өлчөмдүү жана үч өлчөмдүү түрлөрү колдонулат. Жалпы келеси слайдта жүйенин пайдаланушулук интерфейси көрсөтүлгөн. Программа алгачкы ишке кошулган кезде осуна терезе пайда болот. Жана жумушту жалгаштыруу, жаңа жоба куруу үчүн жаңа файл ашылат. Ул арнайы кез келген Windows кошумчаларындагы кошумчалар сыяктуу осы терезеден осында терезе пайда болот. Бул пайдаланушул интерфейси. Жоба терезеси жоба элементтери боюнча оңай навигацияны камтамасыз этеди. Мисалы, пакеттер, класстар жана башка да элементтер олар иерархиялык түрдө орналашкан. Жана олар экрандын сол бурушунда орналашкан. Энди накты процессти моделдеу, ягъни имитациялык модельдер осы экрандын негизги бөлүгүндө ишке асырылат. Рахмет.